өңір жаңалықтарына ойыссақ ертіс арнасының жобасы әкім сағаты жаңа маусымын бастады маусымның алғашқы қонағы май ауданының әкімі ағыбай әмірин болды ол ауданның биылғы жыл атқарылған жұмыстарына тоқталып болашақ жоспарлармен бөлісті тікелей эфирде көрермен сұрағына жауап берді әкім сағаты жобасы биыл еркін подкаст форматында сұхбат құруды көздейді басты мақсат аудандардың алыстағы елді мекендердің тыныс тіршілігін мәселелерін ортаға салу алғашқы болып келген ағыбай әмрин алдымен май ауданындағы ауыл ел бесігі бағдарламасының атқарылуы жайын баян етті айтуынша ауданда бұл бағдарламаның мүмкіндігін пайдалана алмай қалған тұстар көп мәселен баскөл ауылы аталмыш бағдарламаға әлі ене алмай отыр бұл мәселені бағдарлама барысында ауыл тұрғыны да сұрақ ретінде жолдады осы ауыл ел бесігі бағдарламасы біздің баскөл ауылымызға қашан енгізіледі және қандай жұмыстар жоспарланып отыр ауыл ел бесігі бір ақ рет кіреді өкінішке орай мен сіздерге мысал келтірейін мысалы жаңа ауыл ел бесігі ә, бағдарламасы ә, мына ә, басталған кезде енді оған ә, мүмкін ә, дайын болған жоқ шығар жобалық сметалық құжаттамалар әзір болмады көктөбе ауылында ауыл бесігі болды ә, есімде жеті көшеге асфальт төселіді ә, содан кейін мына ә, недегі көктөбенің басындағы балалар мен жасөспірімдерге арналған спорт мектебінің жаңағы футбол алаңы жөнделді болды үлкен бір ауылға ә, сол жылы қазан ауылдық округіні жұмыскер деген ауылы бар бір көшеге асфальт салды ауыл есігі бітті жетпей қалды жетпей қалды емес басқа проект болған басқа проект болған мысалы біз қазір оған кешенді түрде келіп жатырмыз Ә, міне баскөлден жақсы сұрақ қойып жатыр әкімнің айтуынша баскөл ауылын ауыл ел бесігі бағдарламасына екі мың жиырма бесінші жылы кіреді сонымен қатар қаратерек ауылында да дәл осы игілікті бағдарлама аясында жобалар іске асады май ауданының халқы ауыл шаруашылығына бейім бірақ биыл шаруалар құрғақшылықтан зардап шегіп төтенше жағдай жариялауға дейін жетті тағы бір мәселе жайылымы мол алқаптың суармалы жері аз бұған географиялық жағдай да себеп өкінішке орай бүгінгі таңда енді мына суармалы жерді ә, жаңағы рәсімдеп беру оны іске асыру жалпы мына маңайында болу керек ол 10 километр 12 екі асып ол тиімсіз болады сондықтан өкінішке орай бүгінгі таңда ондай жерлер жоқ алайда бүгінгі күні мен жаңа айттым сегіз мың гектарға дейін біз үш жылға жоспар жасап отырмыз келесі жылы төрт жарым мың гектар майфедлот іске асырады деген ойымыз бар одан басқа шахаманский деген бар мың екі мың бір гектарға бүгінгі таңда жоба жасап жатыр бағдарлама аясында аудан тұрғындары өздерін және жерлестерін мазалайтын сұрақтарын қоюға да мүмкіндік алды менің және жерлестерімнің жыл сайынғы көтеретін мәселесі ол қашан ауылдың кіреберіс жолы асфальтталады Hmm. жақсы сұрақ бұл шынында да бізде жаңа айттым ғой өненің бойында мына ә, ертіс бойында жалпы мына республикалық трасса бойында он ә, екі жиырма ә, елді мекен орналасқан оның ішінде бесеуі бүгінгі таңда жаңағы тұрғындары елуден кем ә, сол бойынша біз жұмыс жүргізіп жатырмыз жалпы жоспар жасалған Ә, абай ә, ауылына бүгінгі таңда біз жобалық сметалық құжаттама әзірледік Үға. 24 төртінші жылда жаңағы облыстық бюджетке тиісті жаңа өтінім жіберді келесі жылы бізде абай ауылы жаңа аталмыш ә, содан кейін ә, жұмыскер ә, содан кейін қызыл еңбек осы а майский қызыл еңбек үш ауылға ә, біз ө, жаңағы кіре ә, беріс жолды жөндейтін ойымыз бар әкім сағаты жобасы уәде айдарымен белгілі бағдарлама қонағы өткен жылғы уәдесін орындауға әлі мүмкіндігі болмапты алайда ағыбай әмірин уәде еткен балалар ойын алаңының міндетті түрде салынатындығын айтты бұған қоса 2025 жылға дейін көктөбе ауылының